Аппақ аппақ сақалы, аузында мақалы, ақылына ақы да сұрамайтын. Самаурынды қойғызып, алақанды жайғызып, ақ батасын бермесе тұра алмайтын. Басында ақ тақия, кемпірі мен мафия, ұрпағының екеуі жанашыры. Емес саған замандас, екі қолмен амандас, қариялар. Құдай бердім деп бере көр. Қыздарыма денсаулық, амандық, бас амандық. Я Құдайжан, қыздарымның тек қана жұмысы алға барсын, тау болсын, шаңырақтары аман болсын. Иә, Құдай бала шағалардың қызығын көрсін. Құдайдың берген жасында тек сау болып, аман есен тек қана осындай жақсылықты айналайын. Сендердің тек қызығыңызды көрейік, еңбегіңіздің дәрежесін бағалайық. Аллаһтан тек қана абырой берсін, амандық берсін, білейін барлығына. Ал